Ал Павлодар облысының Шарбақ тауданында жаңа қазақ мектеп ашылды. Білім ордасы қазақтың ұлы ақыны Абай Құнанбаевтың атымен аталады. Жаңа мектептің ашылуы ауыл жұртшылығы үшін көптен күткен қуаныш болды. 300 орынға арналған білім ордасы 20 шақты оқу кабинеттермен, информатика, мультимедиа бөлмелермен, кітапхана, мәжіліс залы және медициналық кабинетпен қамтылған. Осы жылы Павлодар облысында 5 мектептің құрылысы жалғасады. Ол үшін 3 миллиард 42 миллион теңге қарастырылған. Ұстаздар, ата-аналар, оқушылар, біздер бүгін өте қуаныштымыз. Осындай үлкен зәулім мектеп ашылып жатыр. Біз оны көптен күттік.